Түн ішінде Шымкенттегі Рысқұлов даңғылы мен Қазиев көшесінің қиылысында жол апаты болды. Volkswagen Golf көлігі жүргізушісінің айтуынша, ол Рысқұлов даңғылы бойындағы 3-ші жолақпен келе жатқан екен. Кенет Golf-ті ВАЗ-21099 автокөлігі қысып кетіпті. Соның салдарынан екеуі аздап соғысып қалған. Бұдан кейін ВАЗ көлігінің жүргізушісі оқиға орнынан қашады. Volkswagen-нің жүргізушісі оның соңынан өзі қумақ болады. Дегенмен айтуынша, жолда тежегіші істен шығыпты. Сөйтіп, өзге көліктерге соғысқа үшін аман жоқ жолдың шетіне бұрып жібереді. Жол жиегіндегі қоршауға соғысқан соң, Golf-тің жолаушысы басын әйнекке ұрып, жарақат алды. Оны ауруханаға жеткізуге тура келген, ал жүргізуші жарақат алған жоқ. Дегенмен, көлікке де, мемлекет мүлкіне де едәуір материалдық шығын келген. Қазір жол-патрульдік полициясының инспекторлары мәселенің мән-жайын тексеріп жатыр. Шымкенттегі жол-патрульдік полициясының қызметкерлері Nexia маркалы автокөлігін тоқтатып, бұл жүргізушінің Асқаров көшесінің бойымен бірде-бір құжатсыз жүріп келе жатқаны аздай, өзі алкогольдік ішімдік ішіп алған дейді тәртіп сақшылары. Осыны дәлелдеу үшін наркологиялық орталыққа алып келгенде жүргізуші бұдан бас тартты. Мен зарбын емесін, Құдай сақтасын, зарбын ішіп жүрмеймін да, өзім кезінде істеген инспектор болып, давайте. Мен ешқандай нем шықпайды да бір. Все. Сіздермен ертең басқаша сөйлесем. И ертең сіздер мен бөлек арналарыңызға барып, өзім жауап беруге рұқсатым болған жоқ сіздерге. Соларға жауап беруге рұқсат беріңіздер. Болды, все. Хорошо. Шымкенттегі Қабанбай Батыр көшесінің бойынан полиция қызметкерлері ВАЗ-2107 автокөлігін тоқтатады. Бұл көліктің жүргізушісі жолда шамын жақпай келе жатқан екен. Құжаттарды тексеру барысында бірқатар мәліметтер анықталды. Өзіміздің берілген айыппазаға тексеру барысында жүргізу құқығы 2016 жылы жүргізу құқығынан айырылған. Сол бойынша жүргізу құқығын жеке куәлігін алып, автокөлікті айыптұраққа әкеліп жеткіздік. Осыған байланысты полиция қызметкерлері ВАЗ көлігін ақылы айыптұрағына жеткізіп, жүргізушінің үстінен әкімшілік хаттама толтырды.